Армардақ тағайын, біз Абайдың 175 жылдығына арналған арнайы жобаны үй жағдайында онлайн режимінде түсіреміз. Бағдарламаның бүгінгі қонағы әдебиеттанушы Заңғар Кәрімхан. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Жақсы, аман есен. Мына елдегі жаңа сақтық шараларына байланысты біз Абайдың 175 жылдығына арналған бұл жобаны онлайн түсіруге мәжбүрміз. Скайппен бізге тікелей байланысқа шығуға келіскеніңіз үшін алғысымызды айтамыз. Бүгінгі бағдарламаның негізгі мақсаты Абайдың бір шығармасын оқып, оның мән мағынасын талдап беру. Қай шығармасын оқимыз? Біз Абайдың өзін басқа өлеңдердің ішінде ерекше жақсы көретін, сүйіп оқитын және ешқашан жаттағаннан жаңылмайтын адамның кейбір кездері деген өлең бар, керемет. Осы өлеңді оқып берейін. Мархабат. Адамның кейбір кездері көңілде алаң басылса, Тәңірінің берген өнері көк бұлттан ашылса, қылдырап өңкей келсін, тас құлақтың суындай, кірлеген жүрек өзсін, тұра алмас әсте жуындай, Тәңірінің күні жарқырап, ұйқыдан көңіл ашар көз, қуатты ойдан басқырап еркеленіп шығар сөз, сонда ақын белін буынып, алды артына қаранар, дүние кірін жуынып, көрініп ойға сөз салар, қыран шапарап қырымға, мұң мен зарды қолғалар, кектеніп надан зұлымға, шиырсық атар толғанар, әділет пен ақылға, сынатып көрген білгенін, білдірер алыс жақынға солатын сөйле дегенін, ызалы жүрек толы қол, ұлы қия ащы тіл, не жазып кетсе жай сол, жек көрсеңдер өзің біл. Керемет өлең жолдары. Негізінен бұл өлеңінде Абай не туралы айтқысы келді? Оның философиялық толғамдарына тоқталайықшы. Абай бізді әлемге танытқан ең үлкен қасиеті оның ақындығы еді ғой. Ал бұл Абайдың өлеңдерінің ішіндегі сөз өнеріне, өлеңнің табиғатына, ақындық жолға, ақындық болмысқа арналған өлең. Яғни бұл 1886 жылы төрт тармақты жеті шумақ өлеңмен тұрады. Абай бұны 1886 жылы, яғни өлең шығармашылығындағы ең бір мағыналы, мазмұнды жырлар жазған ақындық жолға бет бұрған сүбелі еңбектердің бірі деп танимыз. Бұл бірақындар жаңағы ақындық жол, қазақ өзі таныған ғой сөзді өнердің ең кереметі, өнер алды қызыл тіл деп бағалаған, сол сияқты сөз өнеріне деген ақынның бағасы берген есебі. Бұл өлеңді өзі кейін жазғандай, өлең сөздің патшасы, сөз сарасы деген сияқты, бұл да сондай өлеңдердің қатары жататын ең жақсы шоқтықты биік шығармаларының бірі Абайды. Бұл тақырыпқа Абайдың келудегі мақсаты не? Бұл өзі ұлттық поэзиядағы сөз өнерінің керемет бағалаған халықтың өкілі ретінде, бұған Абай басқаша қырынан келіп қарайды. Яғни бұл өзіміздің дәстүрлі бойымыздағы қара өлең ұйқасынан, оған дейінгі нәзира көйлек деген сияқты дәстүрлі қазақ поэзиясында қалыптасқан бағыттар арқылы. Бұл орыс поэзиясы арқылы. Бірақ орыс поэзиясын оқу Пушкиндегі ақын, Пушкин ақын жыры, Лермонтовтың журналист, читатель и писатель деген шығармаларына қарап, олардың үндес екенін байқаған. Оны осы жайында жазған Абай және Пушкин, Абай және Лермонтов кітаптарының авторы профессор, академик Жәке Ахметов байқаған. Яғни бұл өлеңнің табиғаты сол орыс ақындарының, классик ақындарының шығармаларын үндес келетін байқаған. Бірақ дейді, және олар ешқашан қайталау емес, еліктеу емес, сөзбе сөз аударып беру емес, тәржімелеу емес, соларды оқу арқылы Абайдың өзінің ішіне сіңіріп барып, оны өзінің жанынан шығарған. Яғни бұл төл тума шығарма ретінде бағаланып отыр. Яғни бұл өлеңнің табиғатына қарап отырсаңдар, адамның кейбір кездері деп басталғанмен, жалпы адам туралы бастап айтқанменен, оның әділетсіздікке қарсы күресу керек. Әлсіздерге жақ болу керек. Шындықты айту керек. Ақынның ең басты табиғаты осылар деп сипаттап көрсетеді.
Yanca ölümde ruh okuduk, kırança karap kırımda mың мен зарды қолғалар, кектеніп надан зұлымға шиыр шығатар қолғанар дегені, сол Абайдың өзінің бойындағы бар әжуа, мысқыл, ирония, сарказм сияқты тәсілдер арқылы адамдағы кездесетін, нашар адамдағы, надан адамдағы кездесетін нашар қылықтарды келеңсіз әдеттердің барлығын түйіп тастауға ақынның жырлары көп көмектесу керек дейді. Жалпы Абай айтқандай, бүгінгі ақындарда ондай болмыс бар ма? Абайдың дәстүрінде жүрген ақындардың барлығында деп, қазақ поэзиясында бүкіл жатқан ақындардың барлығын біз бағалап айтып бере алмаймыз, бірақ азаматтық поэзиясы бар қалыптасқан, өзіндік пікірін білдіре алатын, шындықтан қашпайтын ақындар бар. Енді оның ең үлкен көрнекті өкілдері ретінде Мұхтар Шахановтан бастап, Темірхан Мерекбек, Ұлықбек Есдәулет, Серік Ақынқарұлы, Тыныштықбек Әбдірәкім сияқты үлкен аға буын өкілдерінен байқасақ, кейінгі жас ақындарда да ондай жаңағы ақынның таза табиғатына, азаматтық болмысына, ұстанымына қайтпайтын принципіне берік ақындар бар. Олар қатарында Дәурен Берікқазыны айтуға болады, Ұларбек Дәлейұлын айтуға болады, Ықылас Ожайұлын айтуға болады, мен бағалайтын ақындардың қатарында. Танагөз Толқынқызын айтуға болады. Енді ол кісілердің барлығында, мысалы, бүгінгі қоғамда қандай келеңсіз оқиғалар болып жатыр, біз өмір сүріп отырған қоғам қандай, олардың адамдары қандай, біз қандай қоғамда өмір сүріп, және қандай әділетсіздіктер көріп отырмыз, біз шындықтарды айта аламыз ба, айта алмаймыз ба, осы тұрғыдан келген кезде Абайдың осы ұстанымын, осы дәстүрін ұстанып отырған ақындар жас қыз болады. Жаңағы адамның кейбір кездерін мен не үшін жақсы көремін? Оның жаңағы ең соңында былай айтты, түйін өте керемет. Ызалы жүрек, долы қол, ұлы сия, ащы тіл, не жазылып кетсе жайы сол, жек көрсеңдер өзің біл дейді. Яғни бұл таза шығармашылық адамдардың бойына жаңағы құйып қойғандай жарататын түйін. Яғни біз шығармашылық адамдар бүгінгі күн емес, Ахмет Байтұрсынов айтқандай ел бүгінші менікі ертеңгі үшін дейді ғой. Жаңағы істеп жатқан жұмысымызды бүгінгі күнмен бағаламай, келешектің мұқтаждығына, қажеттілігіне жарай ала ма, соның несіне өтей ала ма деген сияқты. Сонда Абайдың жаңағы не жазып кетсе жайы сол, жек көрсеңдер өзің біл, бірақ оныкі шындық еді деген сияқты. Яғни күйінген жүректен, ызалы жүректен, долы қолдан, ұлы сия, ащы тілден шығып тұрған нәрсенің барлығы ол қашан да халық жағында, қашан да шындық жағында деп дәлелдейді. Рахмет әңгімеңізге. Біз үшін арнайы уақытыңызды бөліп, Абай шығармаларының жаңағы дамуына үлес қосқаныңыз үшін, оны талдауға үлес қосқаныңыз үшін рахмет айтам. Шығармашылығыңызға шабыт тілеймін, табыс тілеймін. Жақсы, сіздерге де рахмет. Жетісу телеарнасының әріптестеріне сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар. Рахмет. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен келесі бағдарламада қайта қауышамын. Амандықта жүздесейік.